Ол жол Алла тағаланың елшісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның соңынан еру. Яғни Алла тағала әлемге рахым қылып жіберген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның біздерге үйреткендері, көрсеткендері, сілтегені және Құран кәрімдегі аяттарды баяндағаны өзінің даңғыл сүннет сара жолымен жүріп тұратын болсақ, біз де Алла тағаланың сүйіспеншілігіне бөленіп, Алланың сүйікті құлына айналып, тек қана құлына ғана айналып қоймай, күнәсі кешірілген, Алланың мейіріміне бөленген құлдардың қатарынан бола алады екенбіз. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның соңынан еріп, сүннетін толықтай орындап, сол жолға берік болған жағдайда біз Алла тағаланың сүйіспеншілігіне лайық боламыз. Ал енді біздердің Алла тағаланы жақсы көру мәселесіне келетін болсақ, әрине біздер үшін ең құдіретті, ең қадірлі, ең ұлық ол бізді жаратқан, біздерге ерекше мейірімін төккен ұлы Алла тағала. Біз Алла тағалаға қарыздармыз, Алла тағаланың алдында парыздармыз, Алла тағалаға кіріптармыз. Сондықтан да біздің өмірдегі ең қатты жақсы көретін біздің жаратушы иеміз Алла тағала болу керек. Өйткені құл, мұсылман Алла тағалаға деген сүйіспеншілік артқан сайын оның өміріндегі және оның ақыреттегі дәрежесі де көтеріле беретіндігі анық, ашық. Ол айқын. Ал енді Алла тағаланы жақсы көру үшін біз бірінші Алла тағалаға иман етуіміз керек. Яғни иманның шарттарына сай, Алла тағаланың құдіретін мойындай отырып, сипаттарын тани отырып, Алла тағалаға иман етуіміз керек. Екінші, Алла тағаланы тануымыз керек. Құран кәрімде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өзінің хадистерінде айтқан Алла тағаланың сипаттары арқылы Алла тағаланы қаншалықты жақсы танысақ, Аллаға деген біздің жақындығымыз да соншалықты жақын болады екен. Үшіншісі, Алла тағаланы жақсы көру. Ал кісі үшін жақсы көрген Раббымыздың бұйрығы еш уақытта ауыр болмайды. Керісінше жақсы, жеңіл, керемет бір тамаша Алланың біздерге сыйы болып есептеледі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сондай бір қиын жорықтан қатты шаршап, шалдығып, арып, ашып келе жатқан сахабалармен бір жерге келіп қонақтайды. Сахабалар енді белін жазып отыра берген кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Біләл радиаллаху анхуға арихна я